Барлықтарыңызға қайырлы күн достар. Бүгінгі видеомызда біз осындай салфетканың түрін тігіп үйренетін боламыз. Қасына мен куверт қосып тігіп шықтым. Сіздерге өздеріңіз қалаған түстен тіксеңіз болады. Міне қазір бізде ұзындығы 70, ені 15 сантиметрлік материал. Оны мен қазір 25 сантиметрге қайырамын. Және оған менде қалған остаток кружевалар болған. Осылардан мен қазір кішкене әсемдік беру үшін жанына кружева қырқып аламын. Салфетканы мен 40-та 40 қылып қырқып шықтым. Сіздер өзіңіздің қалаған размеріңізбен қиып алсаңыз болады. Оған кружеваны қиғашынан қойып тіксеңіз өте әдемі болып шығады. Енді бұдан қалған кішкене остатоктен бауын тіксеңіз болады. Қазір осы салфетканы тіккен кезде көрсететін боламын. Міне салфеткамыздың бетіне кружеваны бірінші бастырып тігіп аламыз. Егер сізде оверловка машинкасы болса, оверловкамен, болмаса мен сияқты қайырып шықсаңыз болады. Егер сізге видео ұнаса, лайк басып тіркеліп, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыз. Егер сіздерге ұнаса, мен бұдан да қызық видеоларды шығарып, сіздерге көрсететін боламын. Міне барлық шеттерін бұрыштан мен қайырып шықтым. Енді бұған кішкене остаток қалған кружевадан бау байлайтын бауын тігіп аламын. Міне ішкі жағына қайырамыз. Қиғашынан қойып байлаған кезде әдемі болып көрінетін болады. Енді кувертімізді дайындаймыз. Оған да дәл салфетканың бетіне тіккендей қылып кружевамызды бастырып тігіп аламыз. Ішкі жағына қайырып 25 сантиметр қылып мен қайырып шықтым. Сіздер өздеріңіз үлкенірек қайырсаңыздар да болады. Екі шетінен бір-бір тігіс тігіп шығамын. Сол кезде ол бір-ақ тігіспен оңғаратқан кезде, қазір мен оңғаратып көрсетемін. Міне оңғаратқан кезде ешқандай тігіс көрінбейтін болады. Бұрыштарын шығарып алыңыз. Қазір мен бұрыштарын шығарып көрсетемін. Менде мына куверттің ені 15 сантиметр болғандықтан арасын қазір мен 5-5 сантиметрден мына қасықтарымен вилкілер салғанда әдемі болып көріну үшін мына 5-5 сантиметрден екі тігіс жүргізіп шығамын. Мына бірінші тігісімізді жүргізіп шығамын. Сіздер егер қалаған түстеріңізден ақ цветтен, болмаса атлас материалдан, жалтырлақ, сары, молочный түстерден, лен материалдан тіксеңіз де болады. Мен сіздерге көріну үшін көкшіл түсті таңдап тігіп жатырмын. Мына екінші строчкасын, оның да арақашықтығын мен 5 сантиметр қылып тігіп алдым. Міне осындай кувертіміз дайын болды. Салфетка мен кувертті қосып тігіп үйренсеңіз, бұл сіздерге жақсы болады. Мысалы, бұны
бизнеске айналдырсаңыз да болады, қонақ шақырғанда да дастарханыңыздың сәнін кіргізетін болады.